Ал Қарағандыда құбыр ауыстыру кезінде екі жұмысшыны топырақ басып қалды. Олар қазылған шұңқырдың биіктігін өлшеу үшін төменге түскен екен. Төтенше жағдай өткен жылы апатқа ұшыраған бес соба тұрғын үй кешенінің аумағында болған. Жұмысшының бірі дереу құтқарылды, екіншісін үйінді астынан шығару біраз уақытқа созылған. Топырақ оны түгелдей басып қалған. Жер түскен бетте үлкен труба жанған еткенде аяғын қысып қалған. Жартылай уже қазып жаңағы сол жердегі бригада жұмыс істеп неткен. Келіп біз жұмыс істеп жаңағы аяғын тұрын пока алып шыққанынша бірінші жігітті уже шығарды. 40 минуттай жұмыс істедік. Екеуі де тірі, аман. Қазір оқиға орнын мамандар тексеріп жатыр. Топырақтың опырылу себебі мен қауіпсіздік талаптарының қаншалықты сақталғанын енді солар анықтайтын болады.